Шымкентте мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны 38073-ке жетіп отыр. Бұл шахар тұрғындарының 3,14% құрайды. Биыл үш ай көлемінде 751 адамға жәрдемақы тағайындалды. Ал қайта куәландырылған адамдар саны 205-ке артқан. Яғни статистикаға сенсек, Шымкентте денсаулығын түзеп толық оңалып шыққандардан гөрі, керісінше мемлекеттен берілетін көмекке мұқтаж жандардың саны артып отыр. Қайта куәландыру бойынша 2762 адам дедім ғой, былтырғымен салыстырғанда біз адамдар саны көбейіп отыр. Енді оны сараптама жасап көрсетеміз, не әсер беріп отыр? Экология әсер берді ме? Кешегі пандемия әсер берді ме? Оның негізгі факторларын әлі есептеп анализ жасаймыз жылдың соңына дейін. Мысалға, биыл 1.9762 болатын болса, былтыр тұр осы периодта, осы деңгейде, осы кезеңде 2557 адам. Сондықтан мен көріп отырсыздар, 200-ге адамға дейін артып отыр. Мүгедектердің саны. Мүгедектердің саны да тенденция бар, бізде артып отыр. Жаңа біз кеше ғана жиналыста осы мәселелерді анықтадық. Мысалға, оңалту мәселесі өте дұрыс жолға қойылмай отыр. 107 деген мысалға өте төмен. Былтыр 127 болған. Былтырғы мен салыстырғанда бізге төмен болып отыр. Сондықтан осы бағытта біз мынау қызмет көрсетумен әлеуметтік бағдарлама бойынша басқармамен бірге жұмыс жасауымыз керек. Сол жерде олар алатын оңалту шараларында сол жақта біз ол жерде жаңағы нелерін оңалту шараларында қандай бағытта емдеу оңалтуларын көрсетіп береміз анықтамада. Олар барып сол жерде емдеу мекемелерінде әлеуметтік мекемелерде оңалту шараларын алады. Сол бағытта жұмысты бірге осы әкімшілікпен осы қарасты басқармамен жұмыс жасауымыз керек. Енді елімізде ең төменгі зейнетақы мөлшері 46302 теңгеден 48032 теңгеге көбеймек. Жалпы қалада зейнетақы мен жәрдемақы алушылардың саны 293000-нан асады. Сондай ақ, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға тағайындалатын қаражаттың көлемі мен оны алушылардың да қатары арта түскен. Сондықтан бұл бағытта сыбайлас жемқорлыққа қатысты барлық шараларды басты назарға алған жөн. Ал департамент басшысы пара мен түрлі айла тәсілге қатаң бақылау жүргізіп жатқан мәлімдеді. Аппарат сайын жиналыста айтам, айналайындар, сен сыбайлас жемқорлыққа жол беруге болмайды. Заңды баспаңыздар, заңды аттамаңыздар. Себебі сіздер сауапты жасап атсыздар. Себебі сіздер мүмкіншілік шектелген азаматтарға қызмет жасап атсыздар. Егер сіздер мүмкіншілік шектелген азаматтарға қалтасына қолын сұғып, олардан пара алатын болсаңыздар, онда мен сіздерді білмеймін қандай адам екенсіздер. Сондықтан оны қадағалап отырмыз. Әрине, арада делдалдар болуы мүмкін, әртүрлі әңгімелер, олар да бар. Өткен аптада бір екі адам келіп, бізде осындай бөлімдерге келіп, мынаған көмектесіп беріңіздер деген әңгімелер болған. Оны біз бірден тіркеп алдық та, бізде мына кабинетте 4 бұрышта 4 видеокамералар тұр. Аудио, видео жазба 24 сағат жазылып тұрады. Сондықтан оны көтеріп, оны біз өзімізге тіркеп қойдық. Тағы да келетін болса, біз оны құзырлы орындарға береміз. Сондықтан мен осы брифингті пайдаланып Шымкент халқының тұрғындарына айтқым келеді, сыбайлас жемқорлыққа біздің департаментке жол берілмейді. Менің өзім тарапымнан берілмейді. Мен өзімнің әріптестерімнен де орынбасарларымда соны талап етемін. Күнделікті қадағалап отыр. Мен таңертең сағат 9-дан кешкі 6:30-ға дейін есігім ашық, әр уақытта қабылдап күтіп отырамын. Сонымен қатар бізде сенім телефоны бар. 27-61-31 сенім телефоны. Сол сенім телефонға звондаңыздар. Егер осындай жол пара алу жолына сыбайлас жемқорлыққа жол беретіндер бір әрекеттері болатын болса, 27-61-31 телефонына хабарласуға болады.